тағдыр кімге болсын тосын сыйлар дайындап тұрады. Бақытты сәттерден ләззат алып, бейқам өмірге үйренген жандардың басына үйірілген қиындықтар орны толмас қателіктерге жол салуы мүмкін. Өмірдің берген сынағын сый деп қабылдап, одан шығар жолды іздеудің орнына әлсіздікке бой алдырып, жеңілістің ащы дәмін тататындар да аз емес. Тағдырынан жеңілген адам кімді кінәлай? Мүмкін өмірдің шырайын алдырған иірімі төзімділікті шыңдайтын өткел болар. Сол өткелден өтіп, өмір иірімінен тығырықтан шығу жолдарына қатысты кәсіби мамандар ақыл кеңесімен бөліседі. Көркем 18 жасар қыз, желге қызықты бейнероликтер жүктегенді жақсы көреді. Сол арқылы миллиондаған ақша табамын деп жоспарлап жүр. Қайырлы таң, достар! Мен көркем Бирабас. Үйінде оянып жатырмын. Сағатқа қарасам, түскі бір болды. Басым қазандай, бетім табақтай болып кетті ғой. Негізі оянбас едім. Сіздердің ыстық SMS-теріңіз бен лепілдеріңізді маған ерте оянуға мүмкіндік берді. Енді оянғанның дәлелі ретінде, енді оянған дәлел ретінде, мына көзде тұрған бұлшықтар көрсеңіздер болады. Мен сіздерді қатты жақсы көретінім соншалық, бетімді жууға да уақыт бөлместен бірден өздеріңізбен хабарға шықтым. Ал енді мен барып тамағымды ішіп алайын, әйтпесе қарным ашып кетті. Сіздердің лүпілдеріңіз бұл жолы маған азық бола алмайды. Жарайсың. Тек қана алға, мен де сен сияқты болғым келеді. Рахмет! Фу, не деген жеркенішті ана басың тарамайсың ба, беттеп кеткен шығар. Қазақтың қызына сай қылық ба? Неге ондай бейне жазбылар түсіресің, ұялмайсың ба? Ұялмайым! Бұл қыздың ата-анасы қайда жүр, не тәрбие берген? Мен тәрбиесіз деп тұр ма? Шашым, стилім, сөйлегенім бәрі өзіме ұнайды. Мен өміріме араласатындай кім болар? Достар, тыңдаңдар. Мен сендерді ұстап тұрған жоқпын. Менің салған дүнием ұнамайтын болса, тайып тұрсаңдар болады. Маған сендердің жақсы көргендерің керек емес. Қайырлы күн, көркем. Сізді жарнама қызықтырады ма? Жақсы ақша табуға болады. Мен 100 000 ғана оқырманыммен көп ақша табуға бола ма не? Қызым, тағы да түске дейін ұйықтағансың ба? Не бұл? Қыз бала емессің бе? Ертерек тұрып, бір іспен айналыспайсың ба? Әке, мен нешеде тұрып, нешеде жатқанда не шаруаңыз бар? Өзім білем. Сен маған бөтен адам болмаған соң, мен саған алаңдап отырмын. Әке, маған алаңдамай ақ қойыңыз. Мен осылай жүріп ақ күн көремін. Жай ғана күн көрмеймін, мен бай боламын. Еңбек етпеген адамда қайдан байлық болсын? Сен соны ойладың ба? Сенің жүрісің мынау. Ана телефонға телміріп отырасың. Өзіңді түсіріп жүресің. Әке, сіз өмірден қалып қойғансыз. Әке, мен таңғаламын. Немене менің өміріме сонша араласа береді? Мен не одан ақша сұрап жүрмін бе? Әлде мойнына масыл болып отырмын ба? Мүмкін үйінде тұрып жатқаным үшін сөйлеп отырған шығар. Анам қайтқан соң әйел алған жоқ. Құдай біледі. Ертең сол үшін тағы да мені кінәлап шығады. Қызым-ау, қоя ғой. Ел жұртқа мазақ болып жүрсің. Сен туралы ана желіде не жазып жатқанын оқыдың ба? Иә, күнде көріп, күнде оқып жатырмын.
сенің шымбайыңа батпай ма сонда? Мен неге ыңғайсызданым керекпін? Мен қандай болсам, желіде де сондаймын. Жасандылықтың еш қажеті жоқ. Көркем деген әп-әдемі есімің бар. Анаң екеуміз таңдап қойған едік. Анау Бұйрабас деген не масқара ол? Әке ол хайп. Хайппен мыңдаған ақша жинауға болады. Оның үстіне маған мыңдаған адам қызығып жүрген білесіз бе? Несіне қызығады? Жинойнақ етіп, би-билеп, өз-өзіңді масқаралағаныңа қызыға ма? Әке, қойшы болды. Мен сізбен ары қарай бұл тақырыпты сөйлескім келмейді. Жалығып кеттім. Осының бәрін ақша үшін жасап жүрсің бе? Иә. Ақша, танымалдылық. Қызым-ау, қоя ғой. Керек ақшаңды мен беріп отырайын. Әке, түсінесіз бе? Мен ешкімге жалынышты болғым келмейді. Мен өз өмірімді өзім сүргім келеді. Мен өзіме не керек болса, соны алуды үйреніп жүрмін. Менің жолымда тұратын болсаңыз, мен үйден кетем. Қызым. Сосын, сіз маған қажетті соманы бере алмайсыз. TikTok пен Instagram-нан миллиондап ақша табуға болады. Қызым, мына ақша құмарлығың сені жақсылыққа апармайды. Достар, мен арнайы сіздер үшін видео түсірдім. Көріңіздер, лүпілдетіңіздер, жарай ма? Сіздерден ыстық жалынды хаттар күтемін. Рахмет! Қазір монтаж дайым да, салам. Қандай әлемедің? Мен мына мүсінімді көргендердің барлығы маған жазылатын болады. Алло? Алло? Көркем Бұйрабас сіз бе? Иә, мен. Мен сізге жарнама жөнінде хабарласып тұрған едім. Иә, ақшасы қанша болады? Не жарнамалау керек екенін де сұрамайсыз ба? Сұрап не қалам? Менің жарнамаларымды барлығы көреді, сатып алады. Сол үшін маған тек қана қаражат жағы маңыздырақ. Түсінікті. Желіде қандай болсаңыз, өмірде де дәл сондай санасыз екенсіз. Не дедіңіз? Саналы екенсіз деймін. Бизнес тақырыбын жақсы түсініп алыпсыз. А, иә. Мен басқаша естіп қалсам? Онда сізбен кездесу уақытын белгілесек. Мен біздің келісім шартты алып келіп, сізге барлығын түсіндіріп беремін. А, маған бірақ алдын ала айтып қоймасаңыз, мен уақыт таппай қалуым мүмкін. Бүгін кешке қарай болса. Бүгін кешке? Мен қазір қойын дәптерінен қарап көрейін. Алло, бүгін сағат 4-ке үлгерсеңіз болады. Бір сағат қана уақытым бар. Айттым ғой, жолым болады. Айттым! Біздің компанияның жұмыс жасап жатқанына 5 жылдан артық уақыт болды. Қазір жарнаманы телеарналарға емес, өзіңіз сияқты блогерлерге жасап жүрміз. Тұтынушылар саны да күннен күнге өсіп келе жатыр. Ондай болатын болса, қанша ақша төлейтіндеріңіз деп ойластырған шығарсыздар. Мен анамнан нәрсені жарнамаламаймын. Иә, 100 мың ғана фолловеріңіз бар. Сізге қазір не болса соны жарнамалауға болмайды. Әйтпесе солардан айырылып қаласыз. Сіз өзіңіз естіп тұрсыз ба? Не айтып тұрсыз? Болды, мен сіздің ұсынысыңыздан бас тартам. Кешіріңіз әрине. Бірақ айтып отырғандарым шындық қой. Сізді де өзіңіз сияқты адамдар көреді емес пе? Ал біздің өнімнің тұтынушылары да шамамен сондай түсініктегі жандар. Мына кісі немене мәмеңгілеп тұр? Немене? Бөспе әңгімеге салынып кетті? Бұл сөздерінен кейін мені жарнама жасайды деп ойлап отыр ма? Осыдан қарап тұрсын, менің миллион оқырманым болады. Болды. Шығыңыз үйден, сізбен кездесуге бекер келіскен екен. Кетіңіз үйден. Не ойлап тапсам болады? Ол дегенің бомба болу керек. Жарылыстың күші қандай болса,
менің де желде тарататын бейне жазбамның күші сол іспеттес болу тиіс. Ешкімде болмаған, елде жерде жоқ жаңаша бір нәрсе ойлап табу керек. Осы күннен бастап, мен ешкімді де ойламайым. Ақыры мен ешкім ойламайды екен. Неге басқалар үшін уайымдау керекпін, мен бай ететін, атақты ететін жолдың барлығын қарастырам. Қазіргі жастардың жасағаны хайп, жинағаны лайк. Арзан атаққа тура апарар жол деп, хайп жасауға құмар. Тез танылу үшін хайп жасаушылар әлеуметтік желіге әдепке сәйкес келмейтін суреттерін жүктеп, түрлі образдар ойлап тауып, желіні шулатып жатады. Хайп деп отырғанымыз, жалған атақ қуып, пиар немесе өзін-өзі жарнамалауда алдына жан салмайтын жандарға арналған жаңа сөз. Бұны психологияда емдеудің жолы тек біреу ғана. Адамның толық таным түсінігін қайта қалыптастыру қажет. Көркем 18 жасар қыз, желге қызықты бейне роликтер жүктегенді жақсы көреді. Сол арқылы миллиондаған ақша табамын деп жоспарлап жүр. Желде өзін мақтап жазғандарды жақсы көрсе, даттағандарды жек көреді. Өзіндік көзқарасы бар екенін айтып, әкесімен де ренжіседі. Жарнама берушімен кездесуде сөзге келіспей қалады. Қызым, саған не болды, көңіл күйің жоқ? Ештеңе. Көркеммен айта ғойш, мүмкін мен саған көмектесермін. Маған өзімнен басқа ешкімде көмектесе алмай. Кейде ішіңдегі сырыңды біреуге айтсаң жеңілдеп қаласың. Мүмкін көмек қолда созылып қалар. Орасында да идея. Не болды? Әкетайым, сен сондай кереметсің. Мен білем, мен өзіме не керек екенін білем. Мен өзімнің жазылушыларынан көмек сұраймын. Таптым. Достар, мен сіздерге осы күнге дейін жалған ақпарат бердім. Сіздер менің шынайы жай күйімді көрер болсаңыздар, мен араласпай кетеме деген ойға келдім. Енді мен ештеңе де жасырып қала алмаймын. Себебі сіздерді жақсы көремін. Бұдан әрі өтірік айтқым келмейді. Мен түсінесіздер деген ойдамын. Көркем, не түсіріп жатсың? Мына түріңе? Бәрі құртасыңдар. Құрметті достар, мен 18 жыл бойы озбір әкеммен өмір сүріп келе жатырмын. Маған күн көрсетпейді, сүйгенімен де қосылуға қарсы болды. Не айтып кеттің сен? Көркем? Жасар балам бар. Қарны аш, тамаққа да ақша бермей. Кімнен тауып алдың соған бар дейді. Әке деген осындай бола ма? Әкел ана телефонды. Көркем, әкел деймін телефонды. Жетесіз, сенде перзенттің болғанынан болмағаны жақсы. Менде перзенттің болмағаны жақсы екен ғой. Шыны менде бұған масыл болып жүрмін ау. Болды. Көңілімді түсірмеймін. Мен алған бетімнен қайтпайым. Құрметті мен жақсыларым, егер де маған көмек қолын созғыларыңыз келсе, егер де 200-500 мүмкін одан да көп ақша бер алсаңыздар, төменде картаның номерін қалдырамын. Орталарыңызда мейірімді жандар бар деп сенемін. Енді осыны монтаждап желіге салсам болды. Картопты жарам. Жазушылар да, ақша да түседі. Біздің қалған қау ғой жалпы. Қиналған жанның бәріне көмектесе береді. Әке! Әке, бұл хайп қой! Әке, не істеп жатсыз? Әке деме. Әке, ана бейне жазбаға болар, ренжіп қалдыңыз ба? Сен сол бейне жазбаңда мен туралы не айтқанды өзің білесің ба? Естідің ба? Мен саған күн бермейді екен ғой. Әке, ол қалжың ғой. Қызым, есің барда кет. Бұлай жалғаса беретін болса, мен сенен бас тартам. Балам жоқ деп есептейм. Не кетесің, не осының бәрі тоқтатасың. Әке, мен бұны өзім үшін ғана істеп жатқан жоқпын ғой. Сіз де, мен де бай боламыз. Біреудің еңбекпен тапқан нәпақасын алдап жүріп алып алатын байлықтың маған керегі жоқ. Әке, мен енді қайда барам? Неге мені қуып жатсыз? Қызым, түзел, адам бол. Іштен шыққан шыбар жылан болдың ғой. Қарғайын десем жалғызым, қарғамайын десем жалмауызым. Әке, мен қумайсыз ба? Сен қал, мен кетем. Сенің ана сөздерінен кейін маған өз-өзіме келуім керек.
хайптың не екенін білмейді. Қалай түсіндірсем болады? Міне айттым ғой, жұмыс деп жатыр. 50 000 10 минутта жиналған. Қандай күшті? 500 000 теңге, 200 теңгеден де салып жатқандар бар. Ауырып жатыр деп елдің салатындары тура мен сияқты ғой. Айтпесе ана блогер сымақтар қалай шалқы өмір сүреді? Достар, егер де мен сияқты болғыларыңыз келсе, менен үлгі алыңыздар. Сол кезде ақшаға да, байлыққа да көмілетін боласыздар. Мынау да картопты жарайын деп тұр. Қыздар, негізі мен сіздермен өзімнің ішкен жеген барлығын көрсете бермейтінді білесіздер. Бірақ әр кезде де шынайылық керек, шынайы болу керек. Сондықтан да мен бүгіннен бастап сіздерге қай жерде не істеп жатырын барлығын айтатын болам. Мысалға, мен қазір қымбат мейрамханалардың біріне барып тамақтанайын деп жатырым. Балда, түу, үйде жетті не бар екен? Қарным ашып кетті. Не үшін келдіңіз? Сіз мені алдыңғы кездесуде дұрыстамай қалған сияқтысыз. Нені? Мен біраз ауыр сөз айтып жібердім сізге. Соның үшін кешірім сұрауға келдім. Сол ғана ма? Негізі ұсынысым бар. Қандай ұсыныс? Мен сіздерді қайда қызықтыра бастадым ба? Менің 100 000 ғана оқырманым бар ғой. Біздің статистика бойынша оқырманның саны емес, парақшаның белсенділігі қажет. Ал сіз желіде өте белсенді адамсыз. Оның үстіне қазір біраз жерде сіздің атыңыз қолданылып жүр. Қысқасы, аз уақытта атақты бола бастапсыз. Сонымен не ұсыныс? Ендіше, мен мақсатыма жетпей қоймайтын адаммын ғой. Қаласам қолымнан барлығы да келеді. Бұлар мен әлі білмей жүр екен. Біздің минералды қоспасы бар дәруменімізге жарнама керек болып тұр. Дәрі? Жоқ, мен ондайға өрсем де келіспеймін. Кешіріңіз, дәрі емес, дәрумен. Пайдалы қоспалар. Адам ағзасына ешқандай зияны жоқ. Керісінше, адам иммунитетін көтеріп, күш қуат береді. Мен дәрі деп шошып кетсем, сосын ары қарай айта беріңіз. Сол дәріге бейнежазба түрінде түсірілген жарнама болса. Мысалға, сіз осы күнге дейін толық болғаныңызды, басыңыздың жиі ауырып тұрғанын және дем жетпей қалатынын айтасыз. Ал біздің өнімімізді қабылдаған соң, барлық артық аурудан, артық салмақтан арылып, сұлу болғаныңызды айтып өтсеңіз болды. Өтірікті де шындыққа жанастыра білу керек қой. Мен ешқашан да толық болмаған, болмайым да. Менің толық фотосуреттерім қайдан табасыз? Көркем, батамада жаман болсын. Біз барлығын өзіміз компьютермен жасап қоямыз. Сіз келіп, сөйлеп берсеңіз болды бізге. Жарайды, ақшасы қанша болады? Біз бірінші жарнамаға 200 000 берсек пай деп отырмыз. Сіз келесіз, жарнама жасап, өз парақшаңызға салсаңыз болды. 200? Не болды, аз ба? Аз ба? Аз болса, үстіне 50 000 ғана қос бере аламыз. 250. Енді адамда шамалы қанағатты деген болу керек қой. Тағы да оған қоса мен сізге қиын жұмыс айтып тұрған жоқпын. Жарайды, мен келісем. Ақшасын қашан бересіздер? Бұл келісім шартқа қол қою керек. Бұл жерде не жазылған? Оқып көрсеңіз болады. Бұл жерде бар жазылғаны, келісілген сумманы ғана аламын деген келісім шарт қой. Бір сумаға келісіп, кейін көбірек ақша сұрайтын адамдар кездесіп жатады. Сондай жағдайлар болмау үшін қой. Түсінікті. Жарайды, қойсам қоя салайын. Әдетте кәмелеттік жасқа енді толған жастар өз өмірлерін қолға алуға асығады. Ата-ана қамқорлығынан бас тартып, бар әлемді бағындыра алатындай сезім пайда болады. Оның үстіне ғаламдық желі де бар. Елден көрген қайталаймын деп, еліктеп, жаза басып қалатындар да жеткілікті.
Кейбірінің соңы жақсылыққа, кейбірінің соңы қайғыға алып келіп жатыр. Хайп түсінігі жалпылама алғанда қате. Себебі, өзін мазақ ету арқылы не болмаса көз қызғарлық, дене мүшелерін өзгенің қаралымына қою үлкен қателік. Көркем 18 жасар қыз, желге қызықты бейнероликтер жүктегенді жақсы көреді. Сол арқылы миллиондаған ақша табамын деп жоспарлап жүр. Желде өзін бақтап жазғандарды жақсы көрсе, даттағандарды жек көреді. Өзіндік көзқарасы бар екенін айтып, әкесімен де ренжіседі. Жарнама берушімен кездесуде сөзге келіспей қалады. Хайп жасап, танылмақшы болып әкесінің ұрып-соғатынын, баласының барын айтып, жалған ақпарат айтылған бейне жазба түсіреді. Қызынан көрген қорлыққа шыдамаған тастан басында көркемді үйден қуады. Бауыр еті баласын жамандыққа қимай соңында өз кетіп қалады. Уақыт өте келе, көркемге жарнама қызметін ұсынған Айдос қайта пайда болып, дәрумен жарнамалауға келісім шартқа отырады. Достар, мына бір дәруменнің арқасында менің өмірім өзгерді. Сұр түстен қызыл, жасыл, сары түске боялды. Мен өзгердім. Барлық ауруларынан айығып, ең бастысы артық салмақты жоғалттым. Сіздерге де кеңес берем. Егер сіздерді қызықтыратын болса, төменге қарай өтсеңіздер болады. Стоп, жазылды. Болды ма? Әрине. О, тез ақ бітті ғой. Иә, кәсіби шеберлігіңіз жоғары екен. Тәнтімін. Иә, енді сіздер менімен жұмыс істеп жатсыздар ғой. Иә, сізбен бірге жұмыс жасағаныма өкінбеймін. Бұдан былай да бірге қызмет атқарамыз деген ойдамын. Аха, ақшасын қашан саласыздар? Ақшасын қазір аударам. Аудардым. Енді бұл бейне жазба монтаждалған соң, сіз бұны өз парақшаңызға салсаңыз, болды. Оны білем, рахмет. Жақсы, сау болыңыз. Сау болыңыз. Сен қыз не білдіріп жүрсің? Әке не болды? Сен өз не білдіргенін білесің бе? Әке дұрыстап айтыңызшы, не болды? Сен ана не бәле желіге бір дәріні жарнамалап салыпсың ғой? А, дәрі емес, дәрі мен ғой. У ол. Түу, әке қойыңыз. Не істесем де әйтеуір сізге жақпайды. Мен ол жарнама үшін 220 мың теңге алдым. Ол сіздің жалақыңызға екі есеге көп. Сен басыңыз дей ма? Сен сол оңды ішкен ауылдағы келін ауырып қалған. Қалай ауырып қалған? Солай. Сен жарнамалаған соң саған сеніп, алдамайды ғой деп, бәленбай мың ақшаға сатып алған. Енді ауруханада жатыр, ағзасы уланған дейді. Мүмкін емес. Ол менің дәруменім емес, басқа бір нәрсе ішіп қойған шығар. Саған қашан ақыл кіреді осы? Үстіп жүріп біреуді өлтіріп қоймасаң болғаны. Өлтірмеймін, әке. Маған айтты ғой. Ол ауылдағылар майлы не болса соны ауыздарына сала береді. Содан кейін солар жеп уланып қалған шығар. Саған айтты не, айтпады не, бәрібір. Өзің білші. Әкем болса да неге бұлай айтады маған? Не істесем де ұнатпайды. Оңбаған, жетесіз өтірікші. Апай, сіз не деп тұрсыз? Есіңіз дұрыс па? Менің есім дұрыс. Мына сенің жазаңды берейін деп келдім. Түсінбедің, не үшін? Сіз кімсіз, мен сізді танымаймын. Сен танымасаң, мен мына сені танимын. Мынау жынды ма? Маған бұлай сөйлеген несі? Әкемнің өзі маған бұлай демеген. Бұлай деуге қалай дәті барады? Есі ауысқан әйел екен. Түу, апай, түсіндіріп айтыңызшы, кімсіз, шатасып кеткен жоқсыз ба? Сенің түріңді жаттап алдым. Мен көзімді жұмып тұрсам да сені танимын. Ана дәріні жарнамалап жүрген қыз емессің бе? Дәрі емес, дәруменге жарнама жасадым. Сен соны іштің бе өзің? Көрдің бе? Шыныңды айт жаның барында. Сіздің не шаруаңыз бар? Шаруам бар. Сол дәріні менің қызым ішіп, өлім аузында жатыр. Соны сен білесің бе? Бұл қалай болған? Мен шынымен де қылмыскер болып тұрмын ба? Менің кесірінен тағы бір адам өлім аузында жатыр ма? Сонда әкемнің айтқаны рас болғаны ма? Не істеп қойдым? Енді бұл оқиғадан қалай құтыламын? Тағы қаншада мен жарнама жасаған дәруменді алды екен. Ал егер іс насырға шауып кетсе ше, сол кезде маған кім көмектеседі?
Ал. Не үндемей қалдың? Ертең сол менің қызым. Алай бұлай болып кетсе, немесе денсаулығына зиян кесе, кім жауап береді? Ана артында қалған кішкентай шақалақтарын сен асырайсың ба? Апай, мен білген жоқпын. Қанша алдың? Бұл жарнама емес пе? Сен бұл дәруменді өзің іштің бе? Ақша не істетпейді десеңші? Сен құныққансың ақшаға. Ертең менің қызым аяғынан тұрып кетпейтін болып жатса, мен сені көзіңді құртып тұрып соттатам. Көркем, бұл кісі кім? Сіз кім боласыз? Мен осы үйдің иесі. Мына жарнамашыл қыздың әкесі боласыз ғой, солай ма? Сіз қалай-қалай сөйлесіз, кімсіз өзі? Сен менің кім екенімді сұрап тұрсын ғой, онда тыңда. Мына сіздің қызыңыздың кесірінен менің қызым өлім аузында жатыр. Кім жауап береді? Кешіріңіз, мен білген жоқпын. Кешіріңіз. Сенің кешіріммен менің қызым жазылып кетеді дейсің бе? Көрсетем мен сендерге, соттатам бәрлеріңді. Қызым ау, қандай бәлеге орындым? Жастар психологиясы үлкен ауырпашылық пен қиындықты жауапкершілікті көтере алмайды. Әлеуметтік желіде берілетін жарнамаларға да ілігіп қалатын, сол жарнаманың құрбаны болатында жастар. Біріне әдемі мүсін керек болса, біріне басқа дүние қажет. Көз қызығушылықтан айырылу үшін бір мезгіл желіге кірудің орнына кітап оқыған абзал. Иә, досым, ана біздің қыздың бүлдіріп жүргені ғой. Сол жөнде қандай кеңес бересің? Иә? Жарайды, түсіндім. Әке, қалай не деп айтты? Заңгер досымның айтуы бойынша, бұл істе тек сенің ғана емес, ана өндіруші компанияның да кінәсі бар екен. Бірақ сен таратушы және жарнамалаушы ретінде зардап шегушілер сені кінәлап отыр. Әке, өтіне маған осы жол көмектесші. Мен сен айтқанды екі етпеймін. Көреміз. Бұл істен шығу оңай болмайын деп тұр. Әке, мүмкін мен тағы да бейне жазба түсіремін. Ол дәрінің пайдалы емес екенін айтам. Осы бүлдірген де жетер. Тағы не бүлдірейін деп отырсың? Достар, әке, ол... Достар, әке деген ол ең жақын адам. Ол сені қашанда қолдайды. Сен қателік жіберсең де, оны шешуге көмектеседі. Құласаң да, жыласаң да демеп жібереді. Достар, мен әкемді ренжіттім. Мен оған сөз қайтардым. Тыңдаған жоқпын. Қатты өкініп тұрмын. Неліктен олай жасағанымды өзім де білмеймін. Қырсықтық пайда болды. Қатты өкінемін. Енді басыма үс түскен кезде қанша ауыр сөз айтсам да, ол нәрсені маған шешіп бермекші. Мен ондай әкеге лайықпын ба? Білмеймін. Құдайым, шалының осының бәрі қорқынышты түс болсыншы. Қорқынышты түс болсын.
Әке, сәлеметсіздер ме? Кел отыра. Көркем Тастан қызы, сіз ғой. Иә, мен. Сіздің үстіңізден Азаматша Гүлмая Дүйсен арыз жазды. Сіз жарнамалаған белгісіз дәріні ішкен қызына қазір ота жасау қажет болып жатыр. Қызым, басынан бастап айтып берші. Бұл дәріні саған кім жарнамаласын деп берді? Маған желде Айдос деген кісі жазды. Сосын үйге келіп барлығын түсіндірді. Ақша ұсынды. Ақша ұсынған соң бірден келісіміңізді беріңіз. Сонда ақша адам өмірінен маңызды болып тұр ма? Жоқ, ол кісі бұл препараттық дәрі емес, жай ғана дәрумен деп айтты. Жарнамаламас бұрын өзіңіз қабылдадыңыз ба? Жоқ. Сонда қалай сене салдыңыз? Мен бір қағазға қол қойдым. Қызым, ол қандай қағаз? Сен маған ол туралы айтқан жоқсың ғой. Мен өзім де білмеймін. Айдос деген кісі ол жерде төлемақының шарттары бар екен ғана айтты. Оқымай тұрып қол қоя салатындай ол сіздің танысыңыз немесе туысыңыз ба? Бұл шындыққа келмейді ғой. Танымайтын адамның құжаттарына оқымай қалай қол қоя салуға болады? Мен білмеймін. Маған ақша туралы айтқан соң ешнәрсе де қызық болмай кетті. Сол ақшаның артында жүріп тағы қаншама адамның өміріне балта шауып жатыр екенсің. Апай, сіз неге маған олай айтасыз? Менің бар кінәм жарнамалағанымда ма? Тоқтай тұр. Сен енді менің есіме түстің. Өткенде желіде сен емессің бе? Жылап ақша сұраған, әкемнен қорлық көріп жүрмін. Балама беретін тамақ жоқ деп. Сенсің ғой жазған. Біз саған қызымыз екеміз жанымыз ашып, ақша салып жібердік. Ал сен болсаң алаяқтық жасап жүрсің. Солай деңіз. Сіз туралы мәліметтер көбейіп келе жатыр. Бұған не дейсіз? Әлде бұл іске итермелеген әкеңіз бе? Жоқ, әкемнің ешқандай кінәсі жоқ. Керісінше маған блогер болма деп айтатын. Полиция мырза, қызым әлі жас, қателік жіберді. Жас болса несі бар? Жастарға заң жоқ па? Тұра тұрыңыздар, біз істің мән-жайына жетуіміз керек. Қазір бірдеңе деп айту ерте. Көркем, мына қағазға өнімнің иесі Айдос деген кісінің номерін және де өзіңіз білетін мәліметтерді жазып берсеңіз, біз іздестіру жұмыстарын бастай береміз. Қазіргі кезде желіде ауырып жатырмын деп ақша сұрайтындар өте көп. Тексере келе олардың жартысынан көбісі алаяқ болып шықты. Енді желіге не болса соны сала бермеңіз. Өтірікші, мен ауру еттің. Сауығамын деп ақшаға ауру сатып алдым дейді. Сен үшін анам ауруханада жатыр. Қарғы сатсын. Өтірікші, сен бендер. Ақша сұрап жүрген алаяқ. Негізі бай әкесі бар. Ішерге асы, киерге киімі бар қыз. Өтірік ақша алып жатыр. Ешқандай да баласы жоқ. Не айтып жатыр? Бәріне сәлем, достар. Достар, мен кешіріңдерші. Мен орны толмас қателік жібердім. Ойыма келгеннің барлығын желіге жаздым, жүктей беріппін. Кейбір мейірімді жандардың сезімімен де ойнадым. Сіздер берген ақшаны мен қатасқа жұмсадым. Бірақ енді олай болмайды, мен түзелемін. Сіздерге де, әкеме де уәде берем. Әке, егер сіз осы жазбаны көріп отырған болсаңыз, мені кешіріңізші өтінем. Ақымақ қызыңыз өзіңізге тікелей барып, кешірім сұрауға батылы жетпей отыр, әке. Егер де кешір алмасаңыз, мен сіз түсінем. Орны толмас қателіктерге бой алдырдым. Барлығыңызда кешіріңіздер. Ойындағы сыршыл сырмен айналадағы бөтен адамдармен бөлісу кейде үлкен жеңілдік сыйлайды.
Бірақ айтқанда да ойланып сөйлеуді ұмытпау керек. Себебі айтылған сөз атылған оқпен тен. Қазір хайптың артынан еріп, одан қалса оқырман жинап алған адамдардың жарнама арқылы ақша табу үрдісі жиіліп кетті. Егер де сіз желдегі жарнамаға үйір болсаңыз, барлығын мұқият тексеріп алған жөн. Олай болмаған жағдайда арты орны толмас қателіктерге ұласуы мүмкін. Көркем 18 жасар қыз, желге қызықты бейнероликтер жүктегенді жақсы көреді. Сол арқылы миллиондаған ақша табамын деп жоспарлап жүр. Желде өзін мақтап жазғандарды жақсы көрсе, даттағандарды жек көреді. Өзіндік көзқарасы бар екенін айтып, әкесімен де ренжіседі. Жарнама берушімен кездесуде сөзге келіспей қалады. Хайп жасап, танылмақшы болып әкесінің ұрып-соғатынын, баласының барын айтып, жалған ақпарат айтылған бейне жазба түсіреді. Қызынан көрген қорлыққа шыдамаған тастан басында көркемді үйден қуады. Бауыр еті баласын жамандыққа қимай соңында өз кетіп қалады. Уақыт өте келе, көркемге жарнама қызметін ұсынған Айдос қайта пайда болып, дәрумен жарнамалауға келісім шартқа отырады. Көп замай үйге ашулы тастан келіп, көркемнің жарнамасы бойынша дәрумен алған туысқандары ауырып жатқанын айтады. Көркем әкесіне сенбейді. Артынша үйге бір әйел келіп, қызының өлім аузында жатқанын айтып, тағы да көркемді дәрге жарнама жасағаны үшін кінәлайды. Бар қателікті түсінген көркем желі қолданушыларынан шынайы болуды өтініп, кешірім сұрайды. Үйге полиция қызметкері келіп, көркемнің үстінен іс қозғалғанын айтып, мәлімдеме алады. Ал, сәлем. Сен қайдан жүрсің мұнда? Есікті жабуды ешкім үйретпеген сияқты ғой. Оңбаған, сенің кесірінен қандай жағдайға тап болғанын білесің ба? Қандай? Адамдар ауырып жатыр. Мен не істеп қойдым? Жарнама сенікі, парақшаға салған сен. Егер сен болмағанда, менен ол дәрілерді ешкім сата алмайтын еді. Оңбаған, мен сені полицияға ұстап берем. Ей қыз, полиция? Полиция демекші, мен сенімен сол жөнінде сөйлесуге келдім. Естуімше сенің үстіңнен іс қозғалып жатыр екен. Ол іске сен мені араластырып жатыр екенсің. Жібер, ауырып кетті, жібер. Жіберемін, бірақ жақсылық тыңда. Мен жайлы артық әңгіме айтатын болсаң, мен сені тірі қалдырмаймын. Мен өзім түрмеге отырғанмен аяқ қолым бостандықта болады. Сен кімсің сонша? Сен мен кім екенін білмейсің. Менің артымда қандай адамдар тұрғанын да білмейсің. Елестете алмайсың. Сондықтан қыз, тыныш жүр. Сендердің кесірлерінен адам ауырып жатыр. Сендер адам өмірімен ойнап жатсыңдар. Сол үшін жауап бересіңдер әлі. Оқы. Мына жерде бар жауапкершілікті өз мойныңа алатын жазылған. Сондықтан менің бұл жерде ешқандай кінәм жоқ. Баға. Құжат жоқ. Ал енді сен кінәлісің, сен жауап бересің. Сен сонда мен ақымақ сынап тұрсың ба? Мен саған құжаттардың түпнұсқасын беретін сонда ақымаққа ұқсаймын ба? Тыңда, блогер болмай қалған қыз. Сен маған осы жарнама үшін керек болдың. Себебі сен ақымақсың. Мен сенің мына келісімшартты барлығын оқымайтыныңды білдім. Мен сол үшін сені таңдадым. Үндемейсің. Не істей аласың? Ештеңе істей алмайсың. Мен сүттен ақ судан таза болуды үйренгенмін. Сен бүгіннен қалдырмай, мен жайлы мәліметтерді жоққа шығар. Армандама. Өмірінен қош айтысып қалма. Мен сенен қорықпаймын да, түсіндің бе? Бекер. Онда жақын күндер әкең жазым болып қалмасын. Мен саған көрсетемін қазір. Қызым, бәрі дұрыс па? Ол саған ештеңе істеген жоқ па? Күдікті деген адамдар ұсталды. Ендігі мәселе барлығын сотта дәлелдеу. Мына құжаттарға қарасам, көркем бар жауапкершілікті өз мойнына алыпты. Алайда өндіруші компанияда жауапқа тартылатын болады. Қазіргі есеп бойынша сіздер жарнамалаған дәріні 4000 адам алып үлгерген. Ендігі кімнің ағзасы қалай қабылдайтыны белгісіз. Біреулерде асқыну болса, біреулерге ештеңе болмайды деп жатыр. Полиция мырза, сонда біз не істей аламыз? Ең жаманына дайын бола беріңіздер. Егер зардап шеккен адамдардың саны көп болса, олардың денсаулықтарына деген зиянның өтемін төлеу керек болады. Егер ол адамдар кешірім бермесе, қызыңыз істі болып, соттан бірақ шығуы мүмкін. Сонда қанша ақша керек болады? Сатып алушылар саны бойынша айтар болсам, өте көп. Дайын болыңыз.
Ал азаматша көркем тастан қызы. Сізге қаладан шығуға тыйым салынады. Осыны естен шығармаңыз. Ақша үшін хайп қылған көркем атты бойжеткеннің әлегі. Осымен оқиға аяқталарға шақ қалды. Мен жаза бастым. Қателігімнің кесірінен әкем үйді сатайын деп жатыр. Қолындағы барын мен үшін бере салуға дайын. Барлығы да мен үшін. Мен жасаған қателігіме өкінемін. Енді ешқашанда әкеме қарсы шықпауға, басқаға зияны тиетін дүниені таратпауға уәде берем. Осы бірнеше күн қатты есейіп кеттім. Өмір мені үлкен сынақ қалды. Өмір өзінің ащы дәмін тартқызды. Өмір маған жаңа өмір сыйлап жатыр. Ол жаңа жыл күнімді қалай, қандай жолмен бастайтыным тек маған ғана байланысты болып тұр.